Махшарға барғанда, Құдай тағала қажы, молда, сопы, жомарт, шейіттерді қатар қойып сұрайды. Дүниеде қизат құрмет алмақ үшін, қажы болмақ үшін қажы болғанда, молда болғанда, сопы болғанда, жомарт болғанда, шейіт болғандарда бір бөлек қояр дейді. Ақиретке бола бір ғана Құдай тағаланың разылығын таппақ үшін болғандарды бір бөлек қояр дейді. Дүние үшін болғандар айтар дейді. Сендер дүниеде қажеге, молдеге, сопеге, мырзеге, батыреге аталмақ үшін өнер қылып едіңдер. Ол дүниең мұнда жоқ. Сендердің ол қызықтың қарап болған соң, сонымен бірге қылған өнерлерің деп бітті. Енді мұнда құрмет алмақ түгіл сұрау бердім. Мал бердім, өмір бердім. Не үшін сол малдарыңды, өмірлеріңді бетіңе ақирет тұстап, дін ниетің дүниеде тұрып, жұртты алдамақ үшін сарп қылдыңдар деп. Ана шын ниетімен орнын тауып, бір Құдайдың разылығы үшін өнер қылғандарға айтар дейді. Сендер бір ғана менің разылығымды іздеп малдарыңда, өмірлеріңді сарып қылып едіңдер. Мен разы болдым. Сіздерге лайықты құрметті орным бар. Мінекей дайын, кіріңдер. Хам ол разылықтарыңнан басқа осы махшар ішінде сендердің осы қылғаныңа өзі қылмаса да іші еріп, ынтық болған достарың табылса, шафақат қылыңдар деп айтар дейді.